Ал Сирия емес, Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Ашсай ауылында Нұрлан Тасболатұлы есімді кәсіпкердің үйіне тағы да қастандық жасалды. Таңғы бестерде үйдің сыртындағы бірінші қабат пен екінші қабатты жалғап тұрған темір сатының астына белгісіз адамдар жасырып кеткен зат жарылған. Осыдан тура бір жыл бұрын дәл осы үйдің алдында кәсіпкердің көлігіне жарылғыш зат қойылып, көмекшісі жарақат алған еді. Ал осы жолғы жарылыстың қатты болған соншалық бүкіл ауыл ұйқыдан шошып ояныпты. Мына жерге жарылғыш зат қойып кеткен, мынаның астына. Содан жарылыс болып, мына жер, мына терезенің қолымыздағы төбесі шалған. Содан сыртқа шығып, біз мына жерден қарап сыртқа шығып, төмен қызарды алып, сағат 5-ке қарай бәріміз шығып кеткенбіз. Кәсіпкер Нұрлан Ахметовтың көмекшісі Нұржігіттің біздеп отырғаны өзі және Нұрланның кәмелетке келмеген 4 қызы. Нұрланның өзі жарылыс болған күні шаруалармен Шымкентте жүріпті. Бүкіл ауылды аяғынан тік тұрғызған жарылыстан кейін полиция аумақты түгелдей қоршап тексеру жүргізген. Онда да істері шала, себебі ауыл тұрғындары бейнекамера орнатылған тағы бір құрылғыны полиция кетіп қалғаннан кейін өздері тауып алған. Камера ар жағында шнурмен жалғанған. Көлем осындай жарылғыш затқа ұқсайтын нәрсе көрдік. Одан кейін кетіп қалған полиция қызметкерлер кетіп қалғаннан кейін оларды қайтадан звондап шақырып, сол кісілер алып кетті. Ал қастандық жасалған үйдің иесі Нұрланның өзі балаларын туыстарының үйіне апарып тастапты. Зәресі қалмаған балалар енді бұл үйге қайтып келгісі келмейді екен. Бұл не деген сұмдық, мен өзі түсінбеймін мұндай. Қандай мен керек болсам сол жігіттерге, мен айтсын айтқан жеріне барамын. Менің бала шағамда ұйықтап атқан жаңағы қыздарымда қандай оның қақысы бар олардың үйге келіп жаратын. Міне былтырда ішкі істер министрлігіне де өтініш тастадық. Ешқандай қозғалыс болып жатқан жоқ. Бұл ойларына келген іс деп жатыр. Ал бұл іске қатысты құзырлы мекемелер қылмыстық кодекстің 293 бабы 3 тармақшасына сәйкес тергеу амалдары жүргізіп жатқанын айтты. Қылмысқа қатысы бар тұлғаларды анықтау мақсатында жедел іздестіру тобы құрылып, қазіргі таңда анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тергеу жұмыстарын Алматы облысы полиция департаменті бақылауға алды. Облыстық ішкі істер департаменті осыған дейін Нұрланның көлігіне қойылған жарылғыш затқа қатысты комментарий бермеді. Прокуратураға сілтеді. Соған қарағанда бұл істе созбаққа салынып кетпесе не қылсын. Ирина Савичанқызы, Ерғанат Көпжасар, Думан Сүймен, Финформ бюро, Алматы облысы. Бұл Нұрлан Тасболатұлына жасалып отырған үшінші қастандық. 2012 жылы белгісіз біреулер Таусыгүр ауылы тұсында Калашников автоматымен оған 5 рет оқ атқан. Былтыр көлігіне жарылғыш зат қойылды. Ендігісі мынау. Полиция 6 жылдан бері бір адамға жасалып отырған осыншама қылмыстың бірде біреуін ашқан жоқ.